Сәлем достар, сіздермен бүгін мен Қосжан. Мен бүгін Нубпен, ой, сәлем көршінің көптен күткен екінші бөлімін шығардым. Ал біз кеттік. О, таң атты. Менің көршім қалаға бір күнге кеткен болатын. Сондықтан біз қазір соның үйіне кіріп көретін боламыз. Не бар, не жоқ. Мен қазір тоқтата салайын қазірше. Айбай, кешіріңіздер. Міне үйіне кірдік. Ай, үйінде дым жоқ қой. Мынау немене? Қазір достар, мен стопқа қоя тұрайын. Ай, достар, ана көрші біздің үйге кірудің бір жоспарын тауыпты ғой. Міне қараңыздаршы, мен жаңа көрдім. Міне мына қараңыздар, достар. Не деген мынау? Еще та осының бәрін қазып, мынаны қарасаңыздаршы. Мынаның бәрін өсіп шыққан. Мен қазір істейінші. Ол қазір қайда шықты, не үшін шықты тексеретін боламыз. Мына соншама қай жаққа шықты екен? Қазірше достар стопқа қоя тұрайын. А, болды. Достар, қаланы ояққа қазір ол көршім келеді. Кеш батты, мен барып ұйықтайын оданша. Дин, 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 дин. Маған звондап отыр. Алло. Родной, мен ертең шығатын болдым далада. Онда ертең жолға келе бер, иә? Давай. О, достар, бізде таң атты. Уф, мен көршіммен жақсы араласып кеттім уже. Ол қазір бүгін келетін болады. Мұнда машинасы тұрыс еді ғой, бір көк машина. Сонымен кеткен болатын. Ол келеді қазір. Ал біз кеттік. Күте тұрамыз. В общем, достар, ол жолда келатырмын деген, ал біз болсақ қазір күте тұрамыз. О, достар, міне біздің көршіміз келіп жетті. Көрші, қалайсың? Қалайсың, ей? Ұрмасы, қалайсың, ей? Міне, достар, келді. Біз қазір біз түсіретін боламыз. Ей, көрші, менің үйіме сразу кіріп кеткенде. А, бұл сенің де үйің болсын, ұқты ма? Мен өзім бұл үйді өзім салған жоқпын, просто сатып ала салғам. Бірақ мен бұл үй мыналар кім? Үйде біреулер. Көрші, сен қайдасың? Жүрші, мына үйде не бар, не жоқ көрейік. Жүр, кеттік, артымнан жүр. А, жүр, мына жаққа барайық, артымнан келе жатсың ба, көрші? О, көрші, құпия жер тауып алдым. Е, көрейікші, не? Осы жерден бұрында ойнаушы едік қой, бала кезіміз есінде ма? Секіріп жабысушы едік қой. Мен қазір сол ойынды көрсетемін сіздерге. Міне қараңыздар, қазір сол ойынымызды көрсетейік кішкентай кезде. Қапталып қалу деген ойын. Міне қараңыздар. Үлгердім, ең үстіне түсіп. Дерзкий ойын көрдіңіздер ғой қазір ғана. Көрші, андай бір есік тұр. Анда есік тұр. Жер қабырғаға чаптап қоясың ғой. Көрші, мында бір бөлме, мынаны қара. Көрші, мында үй тұр. Қайсысы? Берке, мында бөлме тұр, қарашы. Ойбай, ой, қазір. Айбай, айбай. Астап үлгердім, ура. Мен өліп қалдым. Мына жерден шықтым. Мен өліп. Дәуіт. Алда төсек бар жер қай жер? Төсек. Ә, көрші, артыңдамын ғой. Жүр мына. Жаңағы жерге шығайықшы. Жаңағы бөлме немене екен, иә? Маған қызық болып тұр, бірінші рет көріп тұрмын. Еще то есік ашық тұр ғой, ойлашы. Ойбай, ұятсыз емеспін мен. Е, мына дерзкий жер ғой, иә? Көрші, кірейік. Е, портал бәрі бар ғой мұнда. Жүр, мына жолмен жүрейік, давай. Берке, көрші. Мынау сынбайды ғой, білесің бе? Мына жерден құлап кетіп жүрмеге. Білемін, мынандай бар, сынбайды ғой. Көрші, жүр. Ойын ойнаймыз ба? Келе жатсың ба көрші арттан? Қайдасың сен? Бақ, алда жерде чұңқыр. Тоқта, мен жаңбырды басқыза салайын, иә? Екеу күннен көрді. Мына екі. Жүр, көрші, артымнан. Ойбай. Көрші, ренжіме. Артыңнан мен де секірдім, болды. Күте тұршы, алда жерде, мен сені көрдім. Ә, тоқташы, көрші, алда төсекте бірге көрейік. Мә, көрші, ары кір. Иә. Міне Мына бүйтіп кірдім. бассаң неме істеледі ғой? Осылай. Е, жүр, мұнда душ бар екен, мен шомылып алайық та. Вот, о, кайф. Шомылдым енді. Шомылмағалы қанша күн болды. Жүр, жаңа. Е, дос, көрші, мынаны қара, Найыр. Ананы қара, асты. Баспалдақ қарашы, көрші. Былай тұр, мен сындыра берем. Екеуміз бірге сындыра берейік басып. Бірақ менің алдыма тұрмақты ма? Кет. Ё-моё, мынау немене жер? Жоқ, бері өт. Алда жерді қоршашы қайттан. Былай тұр. Қорша. Мына есікті ұр сен де, ке. Не болды? Ой, мына қоршауды сындыра салайық. Көрші, мына жер қап-қараңғы ғой. Кірші. Ештеңе жоқ. Сен басың жасай ма? Ой. Жаб мына жер. Ойбай. Жаба сал, көрші. Жап. Жүрші, мына үйде не бар көрейінші, мен өзім сатып алған бұл үйді. Бол, жаңа неменеден ойнамай өтпей ақ қояйық. Жүрші, басқа жерлерді көрейікші, артымнан жүрші, жаңағы бөлме жаққа кірейік, иә. Бұрыл, бұрыл. Жүрші артымнан. Жүрші, мына баспалдақ немене екен, ей? Жүрші, түсіп көрейік. Ебать, мынау немене? Ойбай, түспе! Ойбай. Ә, байқа. Давай, өте аламыз ба? Өте аласың ба? Біле, қайтып өтіп кеттің, өте алмай жатыр. Жүр, көрші арттан. Келе жатсың ба? Ойбай, е, қарасай, секіріп кеткенсің ғой. Көрші, артымнан жүр. Достар, сендер де құры отырмай подписаться етіп, лайк басып кетіңіздер. Келесі үшінші бөлім 2000 лайктан соң шығатын болады. Ема, мына не бар? Е, анау не, көрші? Ё-моё, құпия жер. Мен алсай қайтып шомылып жүргенімді. Е, мұнда есік тұр, көрші. Берке, мұнда есік тұр, көрдің ба? Мен қалай жүретінімді қара. Мұнда қан. А? Жоқ. Мына жерді қосу керек, көрші. Ойбай, мен бірдеңе ұрды. Маған тиіспе, мынаны сындырып жатырмын. Е, көрші, мынаны қара. Ашылды ма алды аяқтағы есік? Бұл есік емес қой. Кет, шетін сындырып кірейік ана жеріне міне. Сонша. Ашылып кетті. А? Қай жерден аштың? Мынаны қара, астыда бір жол бар, түспей қойған. Мен де кеттім. Өлмей қаласың соның өзінде. Көрші. Достар, ренжімеңіздер, менде 11%, қазір 5%-ке шейін түсіретін боламын. Сіздер үшін. Теріден сындырып тастапсың ғой. Сен не істеп қуып жүрсің? Бері қарашы маған. Қайсы? Мен не істеп тұрмын, қарашы. Болды. Жүр, көрші, мына жаққа барайық. Жүре кеттік үстіңгі этажға, көрші. Мына жер немене? Біз келесі бөлімде қалаға шығатын боламыз. Келесі бөлімде қалаға баратын боламыз, достар. Бері өт, көрші. Ол қалада артта жүрей, арттан. Ол бауырларымыз сол жерде ойнап жатыр. Мерей. Ол өтірік айта береді просто. Ей, көрші, айбай, біз шығып кетіппіз ғой далаға. Жүрей үшінші этажға. Ей, жүрей артымнан. Келатсың ба? Мыналар не білейін? Деймін. Былай тұр. Просто Слави немен жасапты да, кірпішпен, әйтпесе сындырмаушы едім. Жүрей, көрші. Жаңбыр жауып жатыр. Жаңбырды тоқтатып. Тоқтады ма жаңбыр, тоқтаттым ба? Енді күндіз қылып жіберейін, ә? Көрші, артымнан жүрші. Мына жаққа шығып келейік. Достар, қазірше стопқа қоя тұрам. Достар, біз міне қалаға келдік. Ертең емес, бүгін келетін болып шештік. Біз қазір мына мұнараның төбесіне шығып, түсіп, сосын бірінші менің үйімді аралап иә, сосын видеоны аяқтайтын боламыз. Не үшін видеоны аяқтайын деп жатыр десеңіздер, зарядка аз. Міне Мерейдің қаладағы, ойлаңыздар, кіші 266 алмазға мына үйді алды, мына қызыл үйді. Ойлаңыздар, 266 алмаз. Бұл бір балалар. 266 алмазға басқа үйді алды, енді алмай қойды. Бір балалар ойнаған, соны біз интернеттен іздеп отырып, осы неменені сатып алдық. Ал енді жүр, мұнараға шығып келейік. Сатып алдық. Дай, есік жап. Кеттік, мұнараға барып. Балалардан. Міне менде салют бар, қараңыздар. Салют атылады. 15 ақ мың ойлаңыздаршы. Жүр, кеттік ей. Мұнараға барып видеоны аяқтайтын. Мынау Алиханның квартирасы. Мынау Алихан деген баланікі. Ойлаңыздар, бұны 145 алмаз қалды. Бәрі қосқанда 15 мың. Ойбай, мұнда ағашқа мінген садақ, атқа мінген садақшылар. Мынамен шығып кете бер. Шығып кете бер. Көрші, көрші, шыға бер, шыға бер, қорықпа. Көрші, көмектесші. Ана, көмектеспесем болмайды. Төбелдің садақтасына бірден кетесің бе, шықсаң да ұшырып жіберіп жатыр ғой. Мен өзім жаным азық. Жүр, тез тез шық. Шығып келатсың ба? Көрші. Достар, мынаның басына біз қазір шығамыз да, қаланы көрсетіп, видеомызды ақырын аяқтайтын боламыз. Сіздер жай ұмытпай лайк, подписывайтесь. Үшінші бөлімді біз 200 лайктан соң шығарамыз. Енді біз 2000, 20 мың лайк жинаңдар деп ұмытпаймыз енді. Ары қаратай қалай шығамыз? Достар, біз қазір шығатын амал тауып алайық. Достар, әйтеуір дегенде біз төбесіне шықтық. Еще да салют тауып алдық қой. Міне қараңыздар, салют атылады. Мен мына қанат киіп алып ұшып көрейін ба? Мә, қанат. Мен Мереймен подписчиктерге нені көрсетпеймін ба? Қаланы. Маған лақтырып бере сал. Ой, жіберші. Көрші, мә, берші. Мен подписчиктерге лақтырып бере салайын. Достар, міне біз қанат алдық. Қазір мен сіздерге қаланы көрсететін боламын. Көрсетсеңіз, ұшпай тұра тұр. Міне менің, міне мынаны қосасың, ұқты ма? Достар, міне сіздерге қала әдемі көріне ма? Ох, достар, көріп үлгерген шығарсыздар. Сіздермен болған мен Нұрмұқан Қосжан және де сәл Нұрмұқан Мерей. Достар, мен Нұрмұқан Мерейге YouTube'тан канал ашып беремін. Сіздер соған тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Сіздермен қоштаспаймыз. Қош, келесі кездескенше сау болыңыздар.